Армыстыр ардақтаға айын арнай ферінде қортында жаңалықтар студияда Эльмира Сұлуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жылдар бойы қаңырап тұрған кәсіпорынның екінші тынысы Петропавлдағы Калинин зауытында электрондық түрде сақталатын ақпарат орталығы ашылады. Қызыл судың екінші толқыны жақындап қалды. Өңірдегі тасқынға байланысты жағдайды құтқарушылар қалай бағалап отыр? Зергерлік контрабанда ма, әлде тауар белгісі уақытында өзгертілмеген бе? Өңірге Алматыдан сынамалық палата өкілдері келді. Ұзақ жылдар бойы қаңырап тұрған Калинин атындағы зауыт ғимараты қалыпқа келтіріледі. Мұнда жаңа дата-центр кәсіпорны ашылмақ. Жобаны жүзеге асыруға 18 миллиард теңге инвестиция құйылады. Ал Радуга серіктестігі жуық арада қатты сабын өндірісін бастағалы отыр. Ол өсімдік және жануарлар майынан әзірленбек. Нысандарды жаңғырту барысымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов танысты. Өзімізде өндіруге болатын тауарларды шетелден неге сатып аламыз? Бұл қарапайым заттар экономикасының басты идеясы. Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұл идеяны жемісті жүзеге асыруда. Үш жыл бұрын компания сұйық сабын жасай бастаған. Алғашында айына бір тонна ғана шығаратын, қазір өндіріс қуатын 100 тоннаға дейін арттырыпты. Весь процесс практически өнімді шығаруға қажетті материалдардың 70% өзімізде жасалады. Яғни сұйық сабыны құйылатын құтының өзін, оның дизайны мен формасын сабынның компонентін серіктестіктің өз әзірлейді. Өндірістің мұндай түрі солтүстік Қазақстанға импортталатын сұйық сабын көлемін екі есеге қысқартқан. Серіктестік мұнымен тоқтап қалмақ емес. Көп кешікпей қатты сабын өндірісін бастауды да жоспарлап отыр. Алдағы бірер күнде тиісті қондырғылар келуі тиіс. Здесь мы будем производить стружку. Біз мұнда жоңқаны өндіретін боламыз. Бұл қатты сабынның негізі. Өнімді шығаруға қажетті өсімдік және жануарлар майын осы жерде қайта өңдемекшіміз. Ресейде мұнда 200 зауыт қана бар, ал Қазақстанда мүлдем жоқ. Ал мына жерде дайын өнім қапталатын болады, процесс толығымен автоматтандырылады. Радуга серіктестігі мына ғимаратта да жаңа цех ашпақшы. Мұнда шағын тұрмыстық техника және ауыл шаруашылығы техникасына қажетті бөлшектерді өндіреміз. Яғни ұсақ тағыш, түрлі электр қондырғылары сынды халыққа қажетті тауарларды шығаратын боламыз. Алайда қазір бұл нысан Петропавл ауыр машина жасау зауытына тиесілі, бірақ кәсіпорын ұзақ жылдар бойы оны пайдаланбай келеді. Сондықтан жергілікті билік оны Радуга компаниясына беру бойынша келіссөздер жүргізіп жатыр. Помещение не функционирует. Нысан қолданылмағандықтан бос тұр. Сондықтан мұндағы өндірісті қайта жаңғыртқысы келетін кәсіпкерлерге жергілікті билік ретінде біз қолдау көрсету керекпіз. Негізі Радуга серіктестігінде бүгінде 1600 адам еңбек етеді. Десе де біліктілігі жоғары мамандар тапшы. Дефицитті жою үшін мұнда арнайы оқу орталығы ашылмақ. Калинин атындағы зауыттың жаңа қожайындары да ауқымды жоспарлар құрып отыр. Кәсіпорын 10 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істемей тұр. Мұндағы металдың басым бөлігі ұрланған, сондықтан ғимараттардың жағдайы мүшкіл. Біз дата-центр деп аталатын жобаны жүзеге асырудамыз. Бұл үшін аумағы 24 гектар немесе 110 мыңнан астам шаршы метр болатын бұрынғы Калинин зауытын сатып алдық. Бүгінде зауыттың аймағын күл қоқыстан тазартып, мұндағы қарды шығардық. Дата-центр жобасын жүзеге асыру үшін 18 миллиард теңге инвестиция құйылмақ. 2020 жылдың күзінде ол өз жұмысын бастайды. Осылайша 150 жаңа жұмыс орны ашылады. Саят Ремек, Айгерім Мұқашева, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Маслодел компаниясы Петропавлда жаңа зауыт салмақшы. Бұл қуатты кәсіпорында тәулігіне 1200 тонна май сығылатын болады. Бірақ өндірісті бастамас бұрын бірқатар мәселелерді шешу қажет. Солардың бірі шикізат жетіспеушілігі. Бүгін аймақ басшысы Маслодел серіктестігінің директорын қабылдады. Құмар Ақсақалов пен Павел Селиванов түйткілдерді шешу жолдарын қарастырды. Кездесуде серіктестіктің жұмыс істеп тұрған сүт зауытын жаңғырту мәселесі де тілге тиек етілді. 45 человек дополнительно прямо на работу. 45 жаңа жұмыс орны ашылады. Салықтық төлемдер жылына 750 миллион теңгеге артады. Ал шикізатты қайта өңдеудің ықпалынан өңірдегі жалпы ішкі өнім шамамен 7 миллиард теңгеге өседі. Маслодел зауытын жаңғырту солтүстік Қазақстан облысына осындай әлеуметтік экономикалық пайда әкелмек. Ал кәсіпорын болса жылына 8 мың тонна сүтті қайта өңдей алатын болады, дейді зауыттың бас директоры Павел Селиванов. Компания қаймақ әзірлеудің жаңа технологиясын іске қоспақшы. Осының арқасында өнімді 4 ай бойы сақтауға болады. Мұндай қаймақ әзірге Қазақстанның бірде-бір зауытында өндірілмейді. В этом году вы
Үстіміздегі жылы сіздер өндірісті жаңғыртасыздар. Бұл сүтті қайта өңдеу көрсеткішін 50%-ке өсіреді. Қазір бізде сауылған ақтың 44% өзімізде қайта өңдіреді. Жыл сана бұл көрсеткіш өсіп отыруы тиіс. Өткен жылы ел бойынша 10 сүт тауарлық ферма тұрғызылған. Оның 4-еуі біздің облыста салынды. Биыл тағы 3-еуі қолданысқа берілмек. Жыл сайын бізге кем дегенде 3 сүт тауарлық ферма салып отыруы қажет. Маслодел зауытын жаңғырту жұмыстарын биылғы жылы қолға алу көзделіп отыр. Ол үшін 3,5 миллиард теңгедей қаражат қажет. Қажетті соманың 25%-ын мемлекет береді, қазір жергілікті билік тарапынан қолдау қажет. Аймақ басшысы жобаны мақұлдады. Бұдан өзге Павел Селивановтың теріске үшін тағы бір тиімді ұсынысы бар. Бизнесмен Петропавлдағы өндірістік аймақта май сығатын зауыт салмақшы. Жоспар бойынша кәсіпорын тәулігіне 1200 тонна май өндіретін болады. Количество рабочих мест мы предполагаем 135 миллион теңге салықтық төлемдер түсіп отыратын болады. Өңірдегі жалпы ішкі өнім 10 миллиард теңгеге артады. Бүгінде масла делдің жылына 135 мың тонна майды қайта өңдерлік қауқары бар. Алайда кәсіпорын бұл қуатын толығымен пайдаланып отырған жоқ. Себебі шикізат жетіспейді, дейді Павел Селиванов. Майлы дақылдардың басым бөлігі шетелге экспортталып кететіндіктен отандық қайта өңдеуші кәсіпорындар қалғанымен ғана жұмыс істеуге мәжбүр. Шикізат өткізушілерді өзімізде қалдыру үшін оның бағасын арттыру қажет. Бірақ бұл қайта өңделген тауардың құнына әсер етеді. Ал қымбат майға нарықта Бұрындары өнімнің әрбір тоннасы үшін мемлекет қайта өңдеушіге субсидия төлейтін. Әрбір өңірде оның көлемі әртүрлі болды. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысында 1 тонна үшін 25 мың, ал солтүстік Қазақстанда шамамен 7 мың теңге берілетін. Осы практиканы қайтару керек. Бұл кәсіпкерлер үшін жақсы қолдау болмақ. Қазір қазақстандық қайта өңдеуші кәсіпкерлер осы ұсынысымен Ауыл шаруашылығы министрлігіне хат жолдамақшы. Петропавлдағы май өңдеуші зауытта 20-шы жылдың соңы мен 21-ші жылдың басында іске қосу жоспарланып отыр. Жоба құны 8,7 миллиард теңге. Саят Ермек, Жансұлу Тастемірова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Ақмола облысынан қызыл су келе жатыр. Өңірде ертеңдері тасқының екінші толқыны орын алады деп күтілуде. Құтқарушылардың сөзінше тіршілік көзі критикалық шамадан аспауы тиіс. Қазір су басу қаупі шаһардағы Заречный кенті мен Былғары зауытында орналасқан саяжайларға төніп тұр. Қазіргі таңда Есіл өзенінің тармақтарындағы су деңгейі төмендеп жатыр, алайда бұл қызыл судың арта қалғандығын білдірмейді. Өткен аптада, дәлірек айтқанда сәуірдің 5-і Сергеев қоймасындағы тіршілік көзінің шарықтау шегі тіркелген болатын. Алда теріскейліктерді екінші толқын күтіп тұр. Ол Ақмола облысының Каменный карьер пунктінен келетін суға тікелей байланысты. Ертең ол шектік нормасына жетіп, кейін деңгейі төмендейтін көрінеді. Со вчерашнего дня у нас идет повышение Сергеевского водохранилища. Кежегі күннен бері Сергеев қоймасындағы тіршілік көзінің деңгей жоғарлауда. Бұл Ақмола облысынан келіп жатқан судың салдарынан орын алып отыр. Бүгінде нысан 113,5%-ға толы, су ернеуінен 80 сантиметрге асқан. Соңғы уақытта ауарайының күрт салқындауы судың кету процесін бәсеңдетті. Алдағы 3 тәулік жауын шашынсыз. Ал келесі аптада күн біртіндеп жылына бастайды. Сонымен бірге кей аймақтарда нормаға сай жауын шашын түседі. Қазгидромет мамандары мен құтқарушылардың сөзінше өткен жылғы тасқынмен салыстырар болсақ, биыл жағдай қалыпты және бақылауда. Былтыр Ақмола облысы мен өңірдегі өзен көлдерден су бір мезетте келген болатын. Сөйтіп Сергеев қоймасының деңгейі 1,68 метрге дейін көтерілген. Биылғы шек 35-ке аз, ертеңдері жететін тасқының екінші толқыны да критикалық нормадан аспайды деп отыр мамандар. Қауіп қазір шаһардағы Заречный кентіне төніп тұр. Былғары зауыты маңында орналасқан саяжай учаскелеріне де су кіре бастапты. Вода уже переливается через... Петропавл гидроторабының көлемі 24 миллион текше метр суға шақталған. Қазір нысандағы тіршілік көзі ернеуінен асып жатыр. Салдарынан саяжайлардың біртіндеп суға кету мүмкіндігі бар. Сондай ақ халықаралық маңызы бар Челябі Новосібір автожолының бір бөлігі су астында қалды. Автокөліктердің өтуіне уақытша шектеу қойылған. Тасқынды болдырмаудың тек бір жолы бар. Қосымша су қоймасын тұрғызу нысаналдағы уақытта Ақмола облысында салынуы мүмкін. Оның сыйымдылығы 1 миллиард текше метрге шақталады. Жобаның жүзеге асуы 5 жылға дейін созылуы ықтимал. Эльмира Садуақасова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.
Ішкі істер министрлігінің қоғамдық кеңесі тарихта алғашқы рет көшпелі отырыс өткізді. Оны Петропавл қаласы қабылдады. Ал қала жиын барысында құқық қорғаушылар мен қоғам белсенділері полиция жұмысын жетілдіру және қоғамдық бақылау жүргізу мәселелерін талқылады. Отырыста тағы фронт-офистер, бөлімшелер мен кезекші бөлімдердің жұмысы сараланды. Ішкі істер министрлігі жанындағы қоғамдық кеңес өзінің көшпелі отырысын өткізу үшін Петропавлда кездейсоқ таңдамаған. Себебі солтүстік қазақстандық тәртіп сақшылары республикада алғашқы болып консультативті кеңесші орган құрды. Құрамына жергілікті қоғам өкілдері кіретін ұйым бүгінде белсенді жұмыс істеуде. Жұртшылық базынасын полицейлерге көбіне осы кеңесші орган арқылы жеткізеді. Біз полиция департаментіне ұсынымдар жолдап тұрамыз. Мысалы, бірнеше жыл бұрын қала көшелерінде көліктердің көп екендігін айтқан болатынбыз. Жолдардағы жүктемені азайту үшін қосымша айырғы бұрылыстар қажетте бұйымтай тастадық. Нәтижесінде көп кешікпей көшелердің көбінде осындай бұрылыстар пайда болды. Сонда қазір теріскейдегі барлық аудандық полиция бөлімшілерінде, ал Петропавлдағы үш бөлімшеде фронт-офистер жұмыс істейді. Мұндағы мамандар бірінші қабатта отырып, мәселесін арқалап келген азаматтарды қабылдайды, тиісті кеңестер береді. Бұл қос тараптың да уақытын үнемдейді, дейді өңірлік полиция департаментінің бастығы Берік Біләлев. Полиция заман талабына сай жұмыс жасауы тиіс. Құқық қорғау органдарына сандық технологияларды көптеп ендіруіміз қажет. Бұл жұмысымызды жеңілдете түседі, әрі қоғамдық тәртіпті сақтауда үлкен көмек көрсетеді. Осы бағыттағы шаруаны алдағы уақытта да жалғастыратын боламыз. Бұдан өзге жиында тәртіп сақшыларының әлеуметтік және тұрмыстық мәселелерін шешу туралы да сөз болды. Бүгінде жергілікті полицейлерге жасалып отырған еңбек жағдайы жақсы. Олардың еш қиындықсыз баспаналы болу мүмкіндіктері бар. Мұндай қамқорлық Ішкі істер министрлігі жанындағы қоғамдық кеңес мүшелерінің көңілінен шықты. Пәтер алуға қажетті бастапқы жарнаны жинау бойынша әлеуметтік схемаларыңыз жақсы екен. Тәртіп сақшыларына арналған жатақханаға барғанда коменданттан соңғы жылда қанша маманның көшіп кеткенін сұрадым. Олар жыл басынан бері бірнеше полицейдің өз баспанасына ие болғанын айтты. Сондай-ақ министрлік жанындағы қоғамдық кеңестің көшпелі отырысына қатысқан меймандар робототехника көрмесін тамашалай алды. Құлтемір құрастыру үйірмесі бұл өңірлік полиция департаменті мен Алтын бесік балабақшасының бірлескен жобасы. Мұнда жол қозғалысын реттеуші робот, көлікті эвакуациялаушы робот және басқа да қызықты экспонаттар бар. Олардың барлығын кішкентай балғындар өз қолдарымен жасаған. Саят Ермек, Алена Хан, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Сәуірдің 17-нен облыс аумағында жасөспірім жедел профилактикалық іс-шарасы өткізіліп жатыр. Рейд кезінде ювеналдық полицейлер учаскелік инспекторлар мен білім органдарының өкілдерімен бірге ойын-сауық орындарын аралаған. Нәтижесінде 11 әкімшілік хаттама толтырылыпты. Төртеуі кәмелетке толмағандардың түнде заңды өкілдерінсіз жүруге қатысты. Сондай-ақ 5 жасөспірімнің ішімдік ішкендері анықталып отыр. Кәмелетке толмағандардың үйден тыс және де ойын сауық орталықтарында түнгі уақытта заңды өкілдерінсіз болу фактілерін анықтау бойынша Петропавл қаласында 11 ойын сауық орталығы және 8 компьютерлық клубтары 6 букмекерлік кеңселері тексерілді. Аталған фактілер анықталған жағдайда ойын-сауық орталықтары және де кәмелетке толмағандардың ата-аналары жауапкершілікке тартылады, айыппұл салынады. Петропавлда дүкен тонаған ұрылар ұсталды. 40 пен 29 жастағы жұмысшы кентінің тұрғындары бейсенбіге қараған түні сол аумақтағы сауда нүктесіне терезесін бұзып кірген. Шағын азық-түлік дүкеннен олар ақша мен іште тұрған бейнебақылау камераларын қолды қылған. Қосыры іздері суымай құрықталды. Екеуі де бұрын сотты болған екен. Баукеспелерге қатысты қылмыстық кодекстің ұрлық бабы бойынша іс қозғалды. Сіздің жарнамаңызды байқасын десеңіз. Оның тиімділігін әрі мол табыс әкелгенін қаласаңыз, муниципалдық телеарнаның жаңалықтарынан көрсетіңіз. Біз 20 жыл бойы эфирдеміз. Бізді көреді, бізге сенеді, бізді таңдайды. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады.
автоматис әдісі. Мидың дыбыс сигналдарын ажырату және талдауға қатысатын бөліктерін ынталандыруға негізделген. Сөйлеу қабілетін ынталандыруда, үйренушілік қабілетін арттыруда, есте сақтау қабілетін және зейінін жақсартуда пайдаланылады. Бүгінде бұл әдіс әлемнің 20 елінде қолданылады. Мекенжай, Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Жұмысқа тұруға және мерзімдік тексерістен өтуге қажетті санитарлық кітапшаларды рәсімдеу. Санитарлық минимум бойынша дәрістер. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Хабарымызды жалғастырайық. Түркия мен Ресей зергерлік бұйымдар теріскей өлкесіне дәл осы мемлекеттерден әкелінет. Дүген сөрелеріне тауар шетелдік таңбамен жеткізілет. Өзге елден кіргізілген асыл тас пен бағалы металдан жасалған заттарға міндетті түрде қазақстандық белгі таңылуы тиіс. Әйтпеген жағдайда бұйымдар бірден контрабанда ретінде саналуы ғажап емес. Мұндай заң өз күшіне 2016 жылдың қаңтарынан бастап енген болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда. Асыл тас пен бағалы металдан жасалған бұйымдар зергерлік дүкен сөресіне жайғастырылған тауарлардың нәзік жантылар мен ер азаматтардың көңілінен шығатыны белгілі. Алайда қазір көздің жауын аларлық бұл өнімді жасанды көшірмесімен шатастырып алу оп оңай. Бірақ сынамалық палата өкілдері үшін емес, мамандар ең алдымен сынамаға мән береді, кейін таразыға қойып өлшеп бірнеше кішігірім тест жасайды. Теріскей алматылық сарапшылар Еуразия экономикалық одағының петропавлдық зергерлер қауымдастығының шақыруымен келіпті. Необходимо. Асыл тастар мен бағалы металл саласындағы заңнамада бірқатар өзгерістер орын алды. Ел аумағына кіргізілетін кез келген зергерлік бұйымға қазақстандық белгі таңылуы тиіс. Егер азамат сатып алатын тауарда тек ресейлік таңба болса, ол кәсіпкер не болмаса компанияның заңнаманы бұзғандығын білдіреді. Яғни бұйым мемлекетке контрабанда арқылы кіргізілуі мүмкін. Алматыдан келген сарапшылар зергерлік бұйымдардың сынамасын тексеретін болады. Сапасы сыналғаннан соң тауарларға қазақстандық белгі таңылмақ. Компания не болмаса кәсіпкер бақылаудан өткен туралы тұжырымдамаға қол жеткізіп, сынамалық палатаның бірыңғай базасына енгізіледі. Алзанға қарама-қайшы келген іскер жандар кездессе, оларға айыппұл салынады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде зергерлік бұйымдарды сынамалық таңбасы саудалау туралы бап бар. Оның санкциясы бойынша кәсіпкерге 50 мен 150 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Біз мемлекеттік бақылау шараларын ұйымдастырамыз. Егер азамат олқылықты түземесе, біз жоспардан тыс тексеріс өткізетін боламыз. Петропавлда алматылық сынамалық палата 4 күн бойы жұмыс істемек. Осы аралықта сарапшылар зергерлік бұйымдарды саудалайтын 10 теріскейлік кәсіпкердің тауарларын тексеретін болады. Эльмира Сыдуақасова, Дарья Пышминцева, Павел Казаченко, муниципалдық телеарна. Тұңғыш ғарышкерге мәңгілік құрмет. Бүгін Петропавлда Юрий Гагаринның бюсті ашылды. Ескерткіш Кеңес одағы батырының есімен аталған нөмір 14-ші мектептің алдында орналасқан. Салтанатты шараға экс-сенатор Анатолий Башмаков пен ұшқыш ғарышкер Талғат Мұсабаев ортақтасты. жылдың 12 ақпанында адамзат баласы алғаш рет ғарышқа ұшты. Бұл көзсіз ерлікті Юрий Гагарин жасады. Осылайша аспан әлемін зерттеудің жаңа кезеңі басталды. Міне дәл осы жылы қаламыздан 14-ші мектептің таспасы қиылды. Оған бірден Юрий Гагариннің есімі берілген екен. Ал бүгін білім ошағының алдында Кеңес одағы батырының бюсті ашылып отыр. Салтанат шараға экс-сенатор Анатолий Башмаков пен ұшқыш ғарышкер Талғат Мұсабаев қатысуда. Мен үшін солтүстік Қазақстанның жері киелі. Бұл жерде туылмасам да өз туған жерімдей көремін. Өйткені мұнда сіздердің жерлестеріңіз, менің ұстаздарым Владимир Шаталов пен Александр Викторенколар өсті. Сол кісілер берген білімнің арқасында 91 жылы борттық инженер ретінде алғаш рет 126 күнге ғарышқа ұшқанмын. Ол уақыт еліміз үшін қиын болса да, сапарымыз сәтті өтті. Бюстің жасалу тарихы ерекше. Оны ресейлік шебер Михаил Сердюков Краснодар өлкесінде әзірлепті. Ол бұған дейін де ұшқыштар мен ғарышкерлердің ескерткіштерін дайындап, көрші елдің бірнеше қаласына қойыпты. Ал осы жолғы туындысын Петропавлдағы 14-ші мектеп маңына орнатуды жөн санаған. Бүгінгі салтанатты шараға келген жандарға көп алғысымды білдірем. Шыны керек, ерекше кездесу өтіп жатыр. Жиынға Талғат Мұсабаев та қатысуда. Бұл кісі жайлы айтпай кетуге болмайды. Ол 3 мәрте ғарышқа ұшқан адам. Еліміздің батыры. Осындай жан менің туған жеріме келіп, теріскейліктермен жүздескеніне қуаныштымын. Салтанатты шараның соңында қонақтар мектеп оқушыларымен кездесіп, қойылған сұрақтарға жауап берді. Маржан Қасымбек,
Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавл құрылыс экономикалық колледжінің белсенді студенттеріне Викторенко атындағы шәкіртақы табысталды. Мұндай сыйға 12 жас ие болды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Александр Викторенко, солтүстік қазақстандық ғарышкер. Кеңес одағының батыры алғаш 1987 жылы ғарышқа ұшқан болатын. Қазіргі таңда жерлесіміздің атында Петропавл құрылыс экономикалық колледжінде шәкіртақы беріледі. Бұл үздік студенттерге жыл сайын табысталады. Бүгінгі кездесуге Александр Викторенко денсаулығына байланысты келе алмапты. Моего друга. Бүгінгі шараға досымның өтініші бойынша келіп отырмын. Өзі бүгінгі шараны телефон арқылы қараймын деп еді, онысы жүзеге аспай қалды. Дегенмен біз оның өтінішін жерге тастамай, табысталған істі абыроймен атқарамыз деген үміттемін. Жиынға келгендер Александр Викторенко мен өткен күндерін еске алып, қызықты оқиғалармен бөлісті. Атаулы шәкіртақы студенттерге осымен 17-ші жыл қатарынан беріліп келеді. Оған колледж өміріне белсене атсалысып қана қоймай, оқуда алда болған жастар ие болып жүр. Солардың бірі Арайлым Смағыл. Өңірде серпін бағдарламасы аясында келген бойжеткен есепші және экономика мамандығының 3-ші курсында оқиды. Қазіргі таңда осы Викторенко атындағы премияны үздік оққаным және колледж өміріне белсенді араласқаным үшін алып отырмын. Викторенко атындағы шәкіртақы барлығы 12 студентке табысталды. Сондай-ақ бұл күні 8 ұстаз алғыс хатпен марапатталды. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Жергілікті Саланг әскери патриоттық клубының мүшелері Ұлы Новгород қаласына бет алды. Ол жақта солтүстік қазақстандықтар дәстүрлі іздеу экспедициясына қатыспақ. Нақтырақ айтар болсақ, 7 адамнан құралған топ 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде қаза тапқан сарбаздардың сүйектерін, медальондары мен жеке заттарын іздейді. Теріскелектер бұл шараға 27-ші мәрте қатысқалы отыр. Былтыр олар майдан даласынан 10 жауынгердің сүйегін тауыпты. Жалпы Қазақстаннан бөлек Ресей, Украина, Германия, Беларусь елдерінің өкілдері қатысатын экспедиция шаптаға жалғаспақ. Жерлестеріміз Петропавлға 9 мамырдан кейін оралатын болады. У нас этот раз будет нет город Братск с нами. Мы стоим. Бұл жолы бізбен бірге Братск және Крестец қаласының адамдары болады. Ал 5 күннен соң қатарымызға ақтөбеліктер қосылмақ. Экспедицияда жауынгерлердің сүйектерінен бөлек майдан даласында қалған қару-жарақ, басқа да заттарды іздейміз. Тапсақ өзіміздің музейге алып келеміз. Қазір мұражайымызда 2000-дай жәдігер бар. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, амандықта жүздескенше қош сау болыңыздар.